Сәлеметсіздерме, оңтүстік арнасының көрермені. Эфирде жаңа қоғам, жаңа Қазақстан хабары. Бүгінгі студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Шымкент қаласы бойынша филиал доценті, саяси ғылымдар кандидаты Рыспаева Сәуле Жақсыбайқызы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Жаңа Қазақстан, жаңа қоғам деп айтып жатырмыз. Әділетті Қазақстанды құрамыз деп жатырмыз. Дәл осы мақсатта көп деген істер қолға алынып, іс жүзінде жұмыс жасалып жатқаны белгілі. Жаңа Қазақстан ұғымын кеңірек түсіндіріп беріңізші. Бүгінгі таңда біздің мемлекетте жаңа Қазақстан деген сөз тіркесі сөз қорымызға енгеніне біраз уақыттың жүзі болып қалды. Бірнеше айдың жүзі болды деп айта аламыз. Жаңа Қазақстан. Неге Қазақстан жаңа болу керек? Бүгінгі күнге дейінгі даму тарихы қайда? Қалай, қай жаққа бет бұрдық? Қандай леп, қандай өзгерістер дегенге қысқаша жауап беретін болсақ, жалпы кешегі қаңтар оқиғасынан кейін жалпы қоғамның ойы, көз қарасы өзгерген арас. Естеріңізде болса, 16-шы Наурыз айында мемлекет басшысының жолдауы бізге жаңа Қазақстан, жаңғыру мәселелеріне тереңірек толғап, қандай жаңалықтар болу керек, қандай реформалар жасалу керек, неге біз жаңарамыз, не пісіп жетілді, қай қырымызды толықтыруымыз керек, жетілдіруіміз керек, алдымызда кезек күттірмес, қандай жағдаяттар тұрғанын барлығын кеңінен ашып көрсеткен болатын. Қасым-Жомарт Кемелұлы осы жолдауда 10 стратегиялық бағыттарды айқындау барысында Қазақстан Республикасын трансформациялауда саяси жағына мән бердік. Саяси реформалар жасалу керек екендігі. Тарихқа тасатып болмайды. Біз 30 жылдың ішінде Қазақстан Республикасы үлкен жетістіктерге жеткені ол барлығымызға айқын, әлемге айқын, белгілі дәрежеде, халықаралық деңгейде, халықаралық ұйымдардың ішінде біз мемлекетімізді таныттық, мемлекетімізді мойындаттық. Қол жеткізген табыстарымыз баршылық, бірақ де тұрғанмен ақсайтын тұстарымыз, мемлекеттің ішкі саясатында ақсайтын тұстарымыз бар екендігін оны барлық қоғам мүшелері жақсы біледі. Ендігі кезекте қайта түрленіп, сыртқы қауіп қатерлерге төтеп беру үшін, елдің экономикалық ішкі жағдайын тұрақты ұстап тұруда, қоғамның сұранысына лайықты мемлекеттік жүйені қалыптастыруда өзгерістер керек, пісіп жетілген біз білеміз. Бұл пісіп жетілу айналамызға зер салып қарасақ, тек біз ғана өзгеріп жатқан жоқ, біз ғана жаңғырып жатқан жоқ, біз әлем көшіне, әлемдік даму тенденциясына қалып кетпеу үшін барлық ел, барлық мемлекет өзінше қам-қарекет жасап әрекет етуде. Ал бізде бұл жаңа Қазақстанның өзіндік сипаты, өзіндік лебі, немесе жаңа Қазақстанның, немесе орысша современный Қазақстан дейміз ғой, қазіргі жаңарған Қазақстанның жаңа парақшасы ашылды. Жаңа парағы, жаңа беті деп айтсақ, бұл артықтық етпес. Себебі бұл өзгерістердің барлығы біздің ата заңмен байланысты. Ата заңға өзгерістер енгізе отырып, қосымшалар мен өзгерістер, жаңалықтар енгізе отырып, біз енді қоғамда жаңаша трансформациялауға, жаңаша ойлауға, жаңаша қадам жасап, нәтижелі жұмыс істеуге белімізді бекем буып отырмыз. Бұл мәселе қоғамның талқысында бүгінгі таңда ең өзекті тақырыптардың бірі. Әрбір жаңағы жасты ойландыратын үлкен кісіміз болсын, жаңағы ақыл есі кіре бастаған балалардан бастап, жаңа Қазақстан десек елең етіп қалып жатқан жағдаяттарымыз бар. Жаңа Қазақстанды құру жолындағы саяси реформа жайлы да айтып өтсеңіз. Жалпы саяси реформалар... Басты құндылығымыз болып тұр ғой енді қазіргі таңда. Саяси реформалар жүйелі түрде тәуелсіз Қазақстанда жүргізіліп отырғаны рас. Бірақ дей тұрғанмен біз өзіміздің қазіргі конституциямен байланыстырып, түбегейлі жаңағы өзгерістерге келгендегі басты мәселе, біз жаңару керек, өзгеру керек дегенде неден бастаймыз? Әлбетте заң қағидаларымызды, ережелерімізді анықтап, мықтылап аламыз да, соған сәйкес жұмыс істеуіміз керек. Бүгін таңда білеміз, үкіметтің алдында осы референдумнан кейін 20-дан аса заңдарға өзгерістер енгізілу керек екендігі күн тәртібінде тұрған, оны да білеміз. Конституциямызды мықтылау, жалпы өздеріңіз құлақтарыңыз қанық болған шығар, осы кешегі 5-ші мамыр айынан бастап, президенттің шешіміне сәйкес 5-ші маусым айында өткізілетін референдумда не өзгермек, қалай өзгермек, не болмақ, келешекте референдумнан кейін енді қоғам қалай алға дамиды деген мәселелердің барлығына жіктеп орнына қойып отырмыз. Бұл қазіргі қоғамның сұранысына лайықты. Жалпы мына қоғамда халықтың ішінде түрлі ой-пікірлер бар.
саяси ой-пікірлер бар, әлеуметтік мәселелер бар, осы әлеуметтік саяси мәселелерге жауап беру мақсатында, және мемлекеттің ішіндегі тұрақтылықты, өзара ынтымақтастықты ұстап тұруда, экономикалық жаңа дамуды кері кетпеу үшін ұстап тұруда, халықтың әл-ауқатын төмендетіп алмау мақсатында биліктің атқарып жатқан жағдаяттары, шаралары дейміз. Ол жаңағы конституцияға тағы бір қадам жасайын. Үштен біріне қосымшалар мен өзгерістер енгізілу. Жалпы әркім әртүрлі осы конституцияға қатысты пікір айтады. Не дейсің, кейбір мемлекеттің конституциясы екі ғасырда бірақ рет тағысын тағы. Өзгеріске мүлде енбеген дейді. Шын айту керек, бұл қатып қалған бір догма емес. Қоғамның өмірдің ағысымен, өмірдің мемлекеттің саяси жүйесімен қатар өзгеріп, қосып, дамып отыруы керек. Онда болғанда, өзгерістер болғанда, біз оны жоққа шығармауымыз керек. Сол мемлекеттердің тарихына терең, конституциясының тарихына терең үңілетін болсақ, біз қосымшалар, өзгерістер, толықтырулар енгізілгенін білеміз. Бұл қалыпты жағдай. Біз бұдан үркудің қажеті жоқ. Себебі өмірдің талабы соны талап етеді. Қоғамның саяси санасының өсуі, саяси мәдениеттің жоғарылауы көптеген мәселелерге жаңа қырынан қарауға талап етеді. Мысалы, Қазақстан қоғамы, Қазақстан азаматтары барлығымыз тең құқылымыз. Бірінші жаңағы бейнеміз, бірінші президент, мысалы, президент жайлы да әңгімелер біраз болғаны рас. Қараңыз, тұңғыш президент, елбасы деген статустарға қатысты мәселелер осы біздің конституциямызда айтылды. Және президент, мемлекет президенті 5 жылдан 2 мерзімге ғана сайланатындығы шегелеп мықтылап алынуы да бұл біз етен күні қоғамның халықтың сеніміне біз арқа сүйеміз. Халықтың сеніміне кіру, халықтың дауысын ести отырып, халықтың сұранысына жауап беруде жасалынып жатқан қадамдар деп қабылдасақ, бұл артық емес. Себебі мемлекет кім дегенде мемлекет халықтан тұрады. Халықтың шырылдаған жанақай шықпау керек, халықтың сұранысына лайықты жауап беріп отыру керек. Кезең-кезеңмен, мерзім-мерзіммен өзгеретін кодекстерімізге қосымшалар өзгерістер, жаңағы конституцияға қажет жерінде өзгерістер. Және бұл конституция, бұл референдумды айтайын, бұл конституцияға өзгеріс енгізілгелі отырғанда референдумның өзіндік тарихы бар екенін де, өзіндік жолы үдерісі бар екенін де біліп отырмыз. Сонау 95-ші жылдан бүгінгі күнге дейін халықтың талқысына, халықтың жаңағы талқылауына салынбаған мәселелер, ал бүгінгі таңда міне бізде осы мемлекетімізде осында өзгерістер қолға алынып жатыр. Ары қарай да үдеріс жүреді дей отырып, халықтың үніне құлақ аса отырып, халыққа салу. Сіздер өз таңдауларыңызды жасаңыздар, міне өзгеріс болғалы жатыр. Біз өзгерістің ішінде болу керек халық қоғам. Саяси реформалардың осы ерекшеліктері мен бағыттарына да тоқталып өтсек. Саяси реформалардың өзіне тән, бүгінгі таңда жүргізіліп жатқан ерекшеліктері бар, бағыттары бар, басымдық беретін, нықтап алатын тұстары да бар. Біріншісі мәселесі ол, мысалы қараңыз, мемлекет басшысын айтайық. Өзінің президенттік қызметі барысында мемлекет басшысы ешқандай да бір партияға мүше болмау керек. Бір ерекшелігі осы, қазіргі біздің кешегі жолдаудан бері айтылып келе жатқан мәселе, бұл дегеніміз не? Әлбетте партияларды қолдай отырып, қоғамда плюрализм, көп ой пікір болуы міндетін ашық айта отырып, демократияның құндылықтарына басымдық бере отырып, азшылықты да тыңдап, көпшілікті де тыңдап, олардың барлық мәселелерін негізге ала отырып, партия қалыптастыру жүйесінде өзгеріс. Саяси партиялар туралы бізде де жаңа заңға өзгерістер енгізіледі. Ол жаңа бірінші тұлға төңірегінде, яғни тұңғыш кешіресер бірінші президентке жасалған жағдаяттар, және қазіргі таңда енді мемлекет басшысынан бастап өңір басшылары, құзырлы орган жүйесіндегі жоғары сот системасындағы басшылық қызмет лауазымдардың барлық партияға мүше болуы керек емес. Егер екі, мысалы, мен бір партияға мүше болсам, мен сол партияның солын соғам ғой. Ал бізде қоғамда қанша партия болса да, халық өзін партияға бірге отырып, өзінің ойын, пікірін, талап, тілегін биліктен сұрасын, қызмет етсін деген мақсатта. Адам партияға тіркелу жүйесінде де, мысалы, біраз жеңілдіктер жасалынуы, ол халықтың қоғамға, жаңағы партияға деген селқостығы емес, керісінше партияға бүруге, партияға қосылуға, партияға тартылуға, жаңа партиялардың дүниеге келуіне ықпал етеді. Білеміз, партиялар тек саяси емес, қоғамдық партиялар, көпшілік партиялар бар. Бұл не деген ойы, пікірі, мақсаты бір жаңағы тұлғалар бірге отырып билік жаңағы қолы жеткізу барысында жұмыс істейтін орталарды айтамыз. Міне осындай жағдаяттарда
жаңағы лауазымды тұлғалардың партияда жұмыс істемеуі сол кісі партияларға деген көзқарасты өзгертетіні рас. Иә, конституциямызға, ата заңымызға үлкен бір өзгерістер енгелі жатыр алдағы уақытта. Оны халықтың пайдасына да шешуге мүмкіндік беріп жатыр, иә, президентіміз. Жалпы конституциялық реформаның саяси мәні дәл қазіргі таңда қандай дәрежеде, қандай деңгейде? Қараңыз, 31 баппен 31 бапқа өзгеріс және екі қосымша енгізілуі, бұның барлығы ашық түрде халықтың талқысына салына отырып, біз қараңыз, бірінші жаңағы тұлғадан бастап, президенттен бастап қандай болу керек, парламент қалай болу керек, мәжілістерді жаңа депутаттық корпусты қалай жинаймыз, жергілікті мәслихаттар қалай жаңағы жұмыс істеуі керек. Және орталықсыздандыру арқылы біз нені қолға аламыз? Өңір-өңірлерде енді өз мәселелерін өздері шешуде мәслихаттарға басымдық беріп отырмыз. Бұл да саяси мәні халық өзі еңбек ету. Мен биліктің, мен басшылықпын деп емес, өз мәселесін, өзінің саяси болсын, әлеуметтік мәселе болсын, өңір-өңірлерде мәслихаттарға құзыреттілік артып отыр. Мәслихаттардың төрағаларын сайлағалы отырмыз. Яғни мұнда сол жергілікті жердегі қордаланатын мәселелердің алдын алу, кезек күттірмейтін шешілетін мәселелердің барлығын халық өзі шешсін. Және осы жерде айтып кету керек мәселе, сайлау үдерістеріне жаңалықтар енгізу, жаңағы жетілдіру мәселелерінде сайлау туралы көзқарасты да біз түбегейлі өзгертуіміз керек. Кезінде мысалы бір партияның атынан біз партияға ғана дауыс берсек, енді біз бір тұлғаларға дауыс беру арқылы ол тұлғаларды партия арқылы кейбір депутаттар өтіп кететін еді. Иә. Кейде оны халық таниды да, танымайды, біледі, білмейді. Біздің жаңағы өңірден сайланған депутат кім еді деп кейде дүдамал болатын да жағдайлар бар. Біз білеміз, бір партияға дауыс бердік, оның ішінде қалайша қалай еткендігін. Ал бүгінгі таңда жаңа пропорционалды, мажоритарлы жаңағы мәселелердің барлығын жіктейтін болсақ, 70-30, өңірлерде 50-50 өзінің анық кімге дауыс бергенін халық біле отырып, егер екі көкейіндегі депутат ойдағыдай нетпесе, өзіні қайта шақырып басқа тұлғаны ұсыну мәселесі де халықтың еркіне көп мәселе қарап отыр. Халық өзінің таңдауын өзі жасасын. Халық партияға ұмтылсын, халық еңбек ету барысында осы әрекеттердің барлығын, жүктің бәрі бір қарағанда, біз мысалы мынау басшылық саяси реформаларды жасау барысында конституциялардағы өзгерістер бір қарағанда мынау соттық жүйенің төңірегінде құқықтық құзыреттілік мәселелері жөнінде деп айтылғанмен, түбінде бұлардың барлығы түбі халықтың игілігі үшін, халықтың сеніміне кіру, халықты артымыздан ілестіре алу және жұдырықтай жұмыла отырып бірге болу теориясы ғой. Түбінде мемлекетімізді бірге тағдырын қолда ұстау. Конституциялық реформаларды орындау барысында мемлекетіміз енді бір даму кезеңіне өтеді ғой. Өткен кезде бізде екінші республика деген кезеңге қарай қадам басамыз, иә. Осында бірінші республика, екінші республика деген ұғым пайда болады. Енді бұл қарапайым халықты көбірек шатастыруы да мүмкін, және түсініспеушіліктер де болуы мүмкін. Осы жөнінде не айтасыз? Бұл мәселені дұрыс түсінейік. Жаңа жоғарыда айтқанымдай, бір кезеңнен келесі бір кезеңге секіру, өту кезеңі деп, жаңару кезеңіне өттік дейік, бір даму кезеңінен. Жалпы бұл тек бұндай тенденция бізде ғана емес. Мысалы, Франция мемлекетінің тарихын көрсек, мысалы, 4-ші республика, 3-ші республика деп жатты ғой. Бұл дамудың қарқынымен және өзгерістің қарқынымен байланыстырсақ, жаңа жоғарыда айтып отырмын, тарихқа бас сүйеуіміз керек. Тарих ұлы қасиетті дүние. Ол біздің халқымыздың, мемлекетіміздің тарихы. 30 жылдағы жетістіктер өзі бір төбе, анау 90-шы жылдардың басында қол жеткізген жетістіктер ауыз толтырып, әлі де біз оны мақтанып айтуымыз керек. Демаркация болсын, демаркация мәселелері, делимитация мәселелері, қай мәселенің төңірегінде болмасын. Ал ендігі кезең, жаңа тарих, жаңа леп, екінші республика дегеніміз, түбегейлі өзіміздің заңды өзгерту арқылы біз әрекетімізді де, қызметімізді де, дүниетанымымызды да, санамызды да соған байым икемдеп өзгертуіміз керек. Әлбетте, қазақ халқында керемет сөз бар, 50 жылда ел жаңа дейді. Бірақ осы сөз тіркесін бір мен 5-6 жыл алдын айтып жүретінім, 50 жыл дегеншілік көп уақыт сияқты. Біз мынау жылдамдық заманында соны қысқартып бір жаңағы бір мүшел десек, бір мүшелдік жаста өзгеріс болып тұрады дейтінбіз. Мүшел жастың өзі біраз уақыт. Қараңызшы, 10 жыл алдын қандай едік, 25 жыл алдын қандай едік, 30 жыл алдын тіптен дейміз. Уақыт несіне, тездігіне байланысты деп. Бірақ дей тұрғанмен, біз қаншалықты жылдам тырбаңдап әрекет еткенімізбен адамның санасы, саналы түрде ұрпақтар алмасуы керек екендігін де біз мойындауымыз керек.
үлкен жаңағы жас кісілердің түсінбейді деп айта алмаймыз. Түсінігімен өткендегі түсінікпен бірге қабылдау ауырлық өтуі мүмкін. Жоқ, біз әрекет етіп алға, жылдам әрекет деген мәселе бар. Біз жылдам еңбек, тек әрекетіміз ол еңбек деп қабылдайық. Жылдам еңбек ету, көштен қалмау. Мынау халықаралық ұйымдарда білеміз, мүшеміз, сол халықаралық ұйымдардағы өз мынау тұрақсыздық заманда тұрақтылықты сақтау, халықаралық мемлекеттермен қоян-қолтық араласу, көрші мемлекеттермен байланысымыз, өзіміздің мемлекеттік құндылықтарымыз бар, өзіміздің ұлттық қауіпсіздік мәселесі бар. Бұлардың барлығында біз өз ұстанымымыздан айнымайтын ішкі жаңағы беріктігі мығым мемлекетті сақтап қалу, ол сізге де бізге де барлығымызға да үлкен сын. Кейде мен өзім аудиторияма қарсы айтам, мүмкін біз сәл мына өтпелі дәуірден біраз нетерміз, қиыншылықтар болар, ол мүмкін экономикалық, бірақ қарнашып, жаңағы шырылдап жатқан ешкім жоқ. Құдай содан сақтасын. Иә, қиыншылықтар бар. Біз айдетекпен жауап болмайды, бәрі керемет деп айтсақ, ол дұрыс болмайды. Шешілуі тиіс өзекті мәселелер жеткілікті ақ. Қазіргі таңда халықпен кездесіп, осы референдум өзгеріс, конституцияға енгізілетін өзгерістер жайлы халыққа әңгіме айтып, кездесіп, сөз жаңағы пікір бөлісіп жатқанда халықтың дауысын ести отырып, халықтың ішкі жаңағы ой пікірлер, ол біздің басымыздағы мәселе. Мен халықпын, сіз халықпыз. Бізге не керек дегенде, сол халықтың дауысын билікке жеткізіп, міне ертеңгі күні кезек күттірмес мәселелер алдымызда. Мысалы, кейбір мәселелер бүгінгі конституцияға енбегенімен, ертеңгі күні заңға өзгерістер енгізіледі қосымша тағы да. Солардың барлығында бұл жол болмаса, келесі жолы қамтып, не керек елдің наразылығын тудырмау. Елдің кеше өзіміз көрдік, мынау қаңтар оқиғасынан кейін біз айтып жатырмыз, жаңа бет пайда болды, тарихтың жаңа қадамы деп. Осы қаңтар оқиғасы біраз нәрсенің шама шақын бізге көрсетіп берді. Жоқ, көп этносты үлкен мемлекет, унитарлы мемлекет бізге болсын. Біз басты жетістігіміз, табысымыз осы ұлттық бірлігімізді, татулығымызды сақтап, ынтымағымыздың арқасында, еңбектің арқасында біз тыныштыққа да, бейбіт өмірге де, еңбек қоғамын да ары қарай жалғастырамыз. Жоғарыда айтып жатқан саяси реформаларда да бізге санамызды өзгерту арқылы сол көшке ілесу, қоғам көшке ілесу керек. Ол үшін жүрген жерімізде ортаға айтып, мемлекеттілікті, ұлтжандылықты ары қарай дамыту бүгінгі таңда өзекті деп ойлаймын. Қазір енді жаңа Қазақстанда өмір сүреміз деп талпынып жатыр қазақ елі. Ұрпақтарында білімді етуге барын салып жатқандар да бар. Дегенмен біздің қоғам дәл осы референдумнан тағы не күтеді? Бүгінгі таңда қоғамда қазір халықпен кездесу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондағы мәселе, әлбетте, көрпесіне қарай көсіледі ғой халық. Бірінші кезекте денсаулық мәселесі өзекті болып тұрған, және халық сауатты, халық біледі, халық не сұрау керек екенін біледі. Халықтың ойынша, мысалы, білімді бір жүйеге келтірмейінше біздің жетістігіміз қалай болмақ? Иә, мына референдумда біз конструкциямызды, скелетімізді, конституциямызды қалыптастырып алайық, мықтылап, шегелеп, соның төңірегінде кейін заңдарға, білім жайлы да, еңбек жайлы да кодекстерге қосымша өзгерістер енгізе отырып, білім саласында түбегейлі реформалар керек екенін, оны әрбір сауатты жаңа мектеп қабырғасында балалардың барлығы да біледі. Білім мәселесі, денсаулық мәселесі дейміз. Ал сонымен қатар халықтың қазіргі айтып жатқан күн тәртібінде тұрған мәселелері, көптің ішінде мынау зейнекерлік жас мәселесі де әңгіме болып жатыр. Бұл мәселелер айтылған жерде қалмайды, қазіргі таңда мынау үкіметке дейін жетіп, талқылауға түсіп, бір белгілі бір шешімі шығады. Биыл болмаса ендігі жылы түбінде белгілі бір халықтың пайдасына, халықтың жаңағы жағымды жағына қарай шешілетін мәселелер дейміз. Референдум халықтың саяси санасына қаншалықты өзгерістер әкелетініне, саясаткер ретінде сеніміңіз қандай? Жалпы бізде мынандай соңғы уақытта сайлау өтеді ғой, мен сізді, мен дауыс бермесем де менің орнына дауыс беріліп кетеді ғой, қойып берсінші бір мәнісі болар деп жайбасарлыққа салыну емес. Әсіресе маған қызығы мынау жастардың құлшынып тұрғандығы, маған күш береді, қуат береді. Олар жастарға қарап, Құдайым ау, елдің ертеңін ойлайтын осылар ғой, елдің ертеңіне сенім артатын кісілеріміз бар ғой дейміз. Бірақ дей тұрғанмен тек жастар емес, жастарды қолдайтын үйіндегі орта жастағы кісілерге де басымдық бере отырып, біз сеніммен өмір сүретін халықпыз. Біздің менталитет, біздің фәлсафамыз түп тұқиянан бүгінгі күнге дейін ертеңгі күнге үмітпен қарайтын қоғамбыз. Жаманымызды жасыратын қоғамбыз, жақсымызды асыратын және
ертеңгі күнге сенгіш халықпыз. Үш күндігін ойламаған еркек, үш жылдығын ойламаған әйел, үш күндігін ойламаған әйел, үш жылдығын ойламаған еркек деп біз бақыздан айтып келе жатқан ортамыз. Міне осында ортада ертеңгі күнге деген халықтың сенімі өшпеу керек, ең маңызды сол. Және сонымен бірге даурығудың да қажеті жоқ. Біз саяси санамыз жетілгенмен саяси мәдениетіміз қалыптасу керек. Барлығы орнымен заңды түрде былай қайшы кетсе мынадай жазам бар, қия кетсем былай болады. Сондықтан дей отырып, мынау сайлауға дауыс беру таңдауы былай шетқанда. Әркімнің дауысы маңызды. Біз санаулығаны қазақпыз. 19 миллионға жетер жетпес. Ана әлемдік деңгейде ана ірі алпауыт мегаполистардың өзі 20-30 миллионнан асып жығылатын қалаларымыз бар. Ал біз алақандағыдай жаңағы жеріміз қаншалықты үлкен болғанмен алақандағыдай халық аз болғандықтан сөзіміз бір жерден шықса, яғни бәріміз бір кісідей дауыс берсек, ертеңгі үмітпен бірге еңбек етсек, алға ұмтылсақ, мен Қазақстанның келешегі жарқын болады деп сенгім келеді және соған сенемін де. Себебі мен сәл қиналсам да ертең анау немерелерім дүниеге келетін, олардың жағдайы жасалса екен, олар жақын болашақта өмір сүрсе екен дейміз. Сіз де мен де әрбір ананың, әрбір азаматтың арманы шығар бұл. Иә. Рахмет студиямызға келгеніңізге. Саясаткер ретінде әлі де референдум туралы, жаңа Қазақстан туралы өзіңіздің ой пікіріңізбен халыққа жақсы бір түсіндірме жұмыстары әрмен қарап жалғаса берсін. Рахмет дейміз сізге. Ал жаңа қоғамды жасайтын, жаңа Қазақстанды жасайтын сіз көрермен. Сондықтан да ат салысыңыз, жаңа Қазақстанды бірге жасайық.